Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdahu ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'dahu amma ba'd. Assalamu alaikum құрметті Нұр Қазақстан қажылары. Алла тағала Мәдина қаласындағы зияраттарымызды қабыл етсін. Міне біз бүгін алғашқы зияратымызды мынау тұрған мешіт арабша мәйін дейді, қазақша екі қыблалы мешіт деп аталады. Өздеріңіз білесіздер, пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламға пайғамбарлық келген кезде, Меккеде болған кезінде 13 жыл бойы Әл-Ақсаға қарап намаз оқитын. Өйткені барлық пайғамбарлардың қыбласы Әл-Ақса болған. Тек Ибрахим пайғамбардың ғана қыбласы Қағба болған. Пайғамбарымыз айтатын, мен Ибрахим пайғамбардың жолын жалғастырушымын дейтін. Оған Мекке мүшриктері күлетін, ей Мұхаммед, сен өзің Ибрахим пайғамбардың жолын жалғастырушымын деп айтасың. Бірақ Ибрахим алейхиссалам жүзденген Қағбаға артыңды беріп, Әл-Ақсаға жүзденесің деп. Бұл сөзде пайғамбарымызға ауыр тиетін. Сөйтіп Мәдинаға көшіп келді. Мәдинаға көшіп келгеннен кейін тура 6 ай өткеннен кейін пайғамбарымыз осы жерде бір сахабаны зиярат етіп келді. Сол кезде екінді намазы болды. Бір топ сахабалармен пайғамбарымыз намаз оқыды. Сол кезде намаздың үстінде астағфирулла фауалли вajhaka шатрал масжидил харам, жүзіңді әл-харам мешітіне қарай бұр деген аят пайғамбарымызға намаздың үстіне түсті. Сонда пайғамбарымыз намазда тұрып ақырындап 180 градусқа бұрыла бастады. Оны сахабалар түсінбей қалды. Намазда тұрған адам бұрыла бастағаннан кейін сахабалардың артынан ілесіп, сөйтіп бұрын мына жаққа қарап оқытырған болса, ақырын айналып мына жаққа қарап жүзденді. Сөйтіп намаздар аяқталды. Содан кейін сол күннен бастап біздің қыбламыз Қағба болып өзгерді. Әл-Ақсадан Қағба болып өзгерді. Енді барлық пайғамбарлардың қыбласы бір болып дедік қой. Ал бұл болса пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның Алланың берген тағы бір ерекшелігі, пайғамбарымыз сөйтіп алдында Әл-Ақсаға қарап жүзденіп намаз оқыды, одан кейін Қағбаға қарап намаз оқыды. Сөйтіп сол күннен бастап біздің қыбламыз Қағба болды. Осы Сауд Арабиясы мемлекеті осы тарихи орынды тарих болып қалсын деп, міне бұл жерге арнайы мешіт салды. Бұл мешіт арабша Масжидул Қиблатайн, екі қыблалы мешіт деп аталады. Енді сіздер қажылық өтедіңіздер. Енді бір міндет қалды сіздердің мойындарыңызда. Ол Әл-Ақсаны зиярат ету. Мына біздің Досжан хазіреттер болсын, Құнанбай қажылар болсын, бәрінің қажылыққа келген өмірін оқыңыздар, бәрі Әл-Ақсаны зиярат еткен. Өйткені олар қайтып келеміз бе, келмейміз бе деп келгеннен кейін 3 жерді бірден көріп кетейік деген. Ал қазір Құдайға шүкір бізге Әл-Ақсаға баруда қиын болып қалған жоқ. Самолетке отырсаңыз 5-6 сағатта Әл-Ақсаның төрінен бір-ақ шығарады. Сондықтан да сіздерге енді әрі қарай Әл-Ақсаға баруды да Алла тағала нәсіп етсін. Қазір енді қажылар мешітке кіреміз, әйелдер бөлек, ерлер бөлек. Кіріп, мешітке кіріп 2 рақат мешітке сәлем намазын оқимыз. Содан кейін бірден автобусқа жиналамыз.